Клара, амазылық ма не? Не, заттарын жинып жатсың. Жай! 25 жыл өмірім шашылып кеткен екен, соны жинастырып бөлек шығайын деп атырм. Өз өзіңе бекем бол қарағым, сабырға кел. Егер дейді, кімде кім дейді, атанасын жақтырмай көні қарыс. Кетші бар! Аяқ астына молда болмай. Тұңғышбай, қашан бөлек шығамыз, а? Ширек ғасыр болды ғой біздің ата-енемізбен бірге тұрып күң болғанымызға. А? Мен тіптен шаршадым бар әркімнің киімін жуудан. Жұрттың әйелдері сияқты бөлек шығып түске дейін ұйықтағым келеді. Жұрттың әйелдері сияқты тіптен бар ғой үйдің ішінде іш киіммен емін еркін жүргім келеді. Астағфиралла, астағфиралла. Егер кімде кім дейді, әуретті жерін көрсететін болса, сол... Басыңды қатырма. Қысқасы бүйтесің. Қазір барасында өзің шешеңе біз бүгін бөлек шығамыз, кетеміз деп өз аузыңмен айтасың, айтпасаң мен кетем. Сабыр етші. Мен бір жоспар орластырып қойдым. Мені қолдасаң болды. Келістік па? Келістік. Окей? Окей. Болды. Жөтім, бүгін айтасындар ма? Мен жинала берейін, а? Мам! А? Сәкен қайныңыздың баласы, ініміз, арманға баласы. Осы жерге келем дей ма, тұрам дей ма? Анау, кіші қайным арман ба? Ой, жақсы болды ғой, келсе келсін. Иә, келсін. Үйдеген жетеді. Мам, ыңғайсыз емес па? Біз қайда жатамыз? Мен айтмай, айналайын, келмей қой, өзіміз сыймай жүрміз. Келме дедім мен оған. Сөйтсем, сияды екенбіз. Клара, қалай ойлайсың? Ойлағанда енді мен білмеймін ғой, кесе кесін тәуекел енді тым құрса, біз бөлмемізді босатып берейік. Енді ол үшін бізге бөлек шығу керек қой, а? Қалай ойлайсың, Клара? Енді мен ойлай алмаймын ғой, оны шешетін сіз ғой, отағасы. Енді біз бір жағынан сенен бөлек шыққың келмейді, бірақ анау арман айдалада қалады ғой. Не істейміз? Келсе, келсін. Осында тұрсын. Енді сүймей бара жатса есіктің алдындағы времянка бар ғой. Жоға, мама, біздің бөлек кеткеніміз дұрыс шығар. Ана, хотя бы времянка дегенім ғой. Ал! Бөлек шыққан времянкамыз құтты болсын. Клара, мен саған бірден айтайын. Мені өзім білмеймін болып жатам. Тоқшыбай, неріме тиме. Бұның бәрі сенің бүлдіргенің. Сенің бүлдіргенің? Иә. Клара, наоборот, сен бүлдірдің. Сен осы времянканы таңдап алған, а? Түске дейін ұйықта. Пожалуйста. Жүр. Ішінде іш киіммен бөтен кіріп жумайсың, рахат қой. Бірақ анау ақ төсті шығарып жіберейін. Қайдан? Ақ төс, времянкада ғой, сонымен бірге жата бересің ба, жоғалтайын? Шығарып жіберейін ба деймін. Не тоқшыбай, адам жынына тиіп тұрсың, өзім өлейін деп тұрған кезде не? Жетам, кеттік пе? А, такси келіп тұр. Немене? А? Ой, тигік, әнжаққа, әнжақ. Тай, енді де істеймін. Айыз, қатындар. Не қатындар, екі еркек жүріп айта алмай жүрсін деп, кетем деп. Ай, пиар аздарай, ай, пиар аздарай. Жанка, ана екі ешақты кіргізші кабинетіме. Құдай сақтаған үш, біздің мекемеге ешақ кіргізге болмайды ғой. Әй, ана екеуін айтам, Құдай сақтаған үш емес тосын, Құдай берген сақтаған үшпін. Рейтинг 0. Көрермендер 0. Қашан жұмыс істейсіңдер сендер, қашан маған нормальный жаңалықтар жазасыңдар, а? Құдай берген сақтаған үш, Құдай қаласа жақында менің әдеби мақалам шығады. Әдеби мақалам, е? Сіздің атаңыз бар ма? Бар ма атам? Басы ше? Атам болғасын басы да бар ма? Атаңыздың бас оқиды, қазір кім мақала оқиды? Қазір сенсация керек, қазір шок керек. Қазір, блин, не жаңалық бар? Мен ұлды болдым.
Сенің олды болған кімге қызық? Сенің әйелің бір туғанда төрт бала туса екен, я болмаса жартысы денесі, жылқы жартысы денесі адам туса екен, сонда қызық болар еді. Онда жылқыны өз әйеліңізге тудырасыз. Как раз сіздің әйеліңіздің фигурасы ат қой. Міне, жаңалық. Жұмыс басталды. Фигурасы ат қыз, фигурасы ат қыз. Жарты бала дүниеге әкелді деп жазамыз. Әдемі шок, масқара, сенсация. Тағы кімде не жалық бар? Менде тағы бар. Нұрғали сүзбен тұрады бар ғой. Ұйқысыз түндер басталды деген. Қалай болды екен? Ұят емес пе? Үлкен кісі қалай болды екен? Ойбай, не жатам? Не жатам? Ой, күнімен түнімен жұмыс жасап жатады. Ой, отбасын асыра керек, бала шаға тамақ тауып беру оңай ма? Дұрыс, бірақ ақпарат өте ескілеу. Бір астрата жетпейді, астрата керек. Енді қызықсыз, қандай астратаж енді? 82-дегі адамның енді жас қызы алған енді. Неміс пе? Астратаж емес пе? Қандай жаңалықтарың бар? Не бар? Құдай берген сақтаған іш. Сіз өзіңіз айтқандай, ойбай, масқара, сенсация дейтін бір жаңалық бар менде. Айтайын ба? Оқыш, оқыш. Міне, Ерке Есмахан тағы туды дейтін бар. Кеш, қашан туды? Міне, қызық па? Міне, уже қызық мені көрді. Ішін ашасыз ба, ішін ашып қалсаңыз, ішінде Ерке Есмахан туды сүйіп тұрған фотоны салып қоямыз. Міне, керемет, сенсация, қалай? Жоқ, былай істеу керек. Шок керек, сенсация керек. Ерке Есмахан көтерді дейік. Ішін ашса, Ерке Есмахан жанкүйерлердің көзінше жерде шашылып жатқан нанның қиқымын қадірлеп көтеріп жатыр. А, мен дәл осылай жазған екенмін, дұрыс жазып кеттім. Әдемі, әдемі? Менде бар. Ғалымдар депутаттардың басын ашып тексерді дейміз. Ішін ашса, дым да жоқ. Құмаш. Ойбай. Басекау, енді біз енді отыра бермей, енді бір көтіріп жаза бермей, бір әділдігін, анығын, бір ақиқатын жазаным жатыр. Ақиқат, е? Ақиқат. Шындық жазу керек, е? Шындық жазу. Сіздің жалақыңыз қанша? 150 мың. Келес айдан бастап 70 мың болады ал. 70 мың. 50 мың қалыңыз. Шындық саған. Міне. Ұят емес. Міне. Жоқ. Масқара, ойбай, міне, сұмдық, не деген масқара, Нұрғали Нүсіпжанов үшінші қатын алайын деп жатыр, жаза береме. О, міне, енді бір-бірімізді түсіне бастадық. Так, енді бұлай істейік. Бізде Ерке Есмахан бар, депутаттар туралы бар, фигурасы ат қыз жарты бала денені туды. Ерке Есмахан. Ерке Есмахан бар. Әдемі, әдемі сенсация жаңалықтарыңыз бар, барындар жазындар, осының бәрін мақаланы жариялаңдар, қали, барындар. Мен кітайын өзі. Мерембек туралы барға бір білетінім бар да, енді яттау енді. Ешқандай ят жоқ, сенсация болса, шок болатын болса, жаза беріңіз. Болды, болды. Барындар, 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 әдемі жаңалықтар болсын. Үшінші қатын, басқанында жазыңыз, жазыңыз, рейтинг керек. Барыңыздар. Мына қағазыңдар болсын. Бұл шок болады. Бұл сенсация болады. Рейтинг болады. Той деген енді керемет болды. Иә. Сүндет той күшті болды. Ер асыл үлкен азамат болсын. Маған той қатты ұнады. Күшті. Иә, жарайды. Жақсы, жақсы. Тоймаған түк те ұнаған жоқ, бұл жырап. Құдай, айымна Светаның аузын жала көр, жағын қарсыра көр аумен. Әй, 50 грамын шыбап сенің батан қабыл болмайды. Ана қазір ғай ұстап алса екен сен, аумен. Не айтып отырамын, Құдай сақтасын. Бата бергіш болсаң жаңа тойда қайда қалдың? Ал не дейміз, не дейміз деп керемет бата беретін адам құсап шығып алып қояйығың не? Не әуміндерімізді білмейміз, не алып қоярымызды білмейміз. Отырдық қой. Жаңағы Атыраудан келген құдан айтам. Ресторанның ішіне сонша шашты қой. Немен шашты? Ақша шашқан айтасың ба? Әй, дұрыс қой енді, олар Атыраудан келіп отыр. Олардың дәстүрі тойда ақша шашу ол. Соны ұялмай жинап жүрдің ғой сен. Ей, масқара. Жинасам ана айтсаң балаларға көмектестім қой мен. Ертең қайтарып беремін ақшаларын. Қайтарып бересің ба? Өліп кетейін де сал. Берем, ана, жаңа сүндеттелген баланы айтам. Төрт жігіт насылкімен тура бір реанимациядан әкеле жатқандай көтеріп келе жатыр ғой. Төрт жігіт емес ол, төрт батыр, насылке емес ол, таққа көтеріп келе жатыр ғой, дұрыс қой. Әй, ана, төрт врачты айтам, түрлері суық. Соған қарағанда сол бейшаралар бар ғой, ақшаны аз төлейді ау дейді.
Әй, ақшаны аз демеші өзіміздің тойлықты бердің бәл сен? Бердім. Шын айтасың ба, өлкө дейіндеш? Әй, мен кейін кезде бар қой осы. Мұтшақ боп кететін болдым. Сен неге осы тойды жамандағанды, өшек айтқанды, көре алмағанды неге ұмытпайсыңыз? Әй, мен көре алмағандықтан емесе, мен жаным ашығандықтан айтып отырым. Шын айтам. Бір жерін көрсетіп ақша табу деген білесің бе? Ят, ят нәрсе. Ой, бір жерін көрсетіп отырған жоқ, ол сүндеттелген бала. Ол дәстүр. Отырмақ мау. Қыздарыңда подписчик жинап Инстаграмда көрсетіп жатырмын, көрсетпейтіндердің бәрін. Енді ол мақсаттар түсінуге болатын шығар мүмкін. Сүндет тойлары жоқ, соның ғана әйтеуір амалын тауып бірдеме көрсетіп қалу керек. Қойшы. Маған жоқ. Ана, второй горячий бар ғой, екінші горячий да әкел. Тесті деген мынандай. Ой. Ой, не болды саған? Не болды? Қазір кері қайтамыз. Тойханаға барам, той иесіне осы айтқан бәрін айтасың. Әй, Қанат, Света, сендер қайтып келесіңдер ме? Иә, мына Света той жайлы бірдеме айтам дейді ғой, айтам. Жоқ, пакет. Ой, тілек. Жаңа тілекті дұрыстап айтпай қалдық. Соны айтайық деп. Жақсы. Не аман болыңыздар. Не болды? Жылың шығып кетті ғой. Айтпадың ба? Омар Хайам айтқан. Айтатын болсаң бетке айт, айтпайтын болсаң қарттан сөз қылма деп. Ей, Қаямаңды тұра тұршы ей. Мен айтсам жақсы болсын деп айттым. Не болды саған? Жынды ма? Осының басы демек бала ұқсап. Не? Қаншама бензинді кетіріп. Ақың баған әйелінің көзіне шөп салып жүрген қараш, а? Кім? Қашан? Кім айтты? Кім айтты? Не? Неге? А? Сериал ма? Я, оңбаған бұлар. Сондай ғой енді. Сериал. Есеп қиын, көмектесіңдер. А, бауым, қазір мен саған көмектесем. Есеп шығаруға. Жүр. Сен де біреудің өмірін қарай бермей, жүр, көмектес. Сантехник аптасына 6 сағаттан 5 күн жұмыс жасайды. Бір подъезде 100 пәтер бар. Бір пәтердің құбырын 2 сағат жасайды. Сантехник 78-ші пәтерді аптаның қай күнінде жөндейді? Мына есеп шықпайды ол. Ішіп кетеді ол. Жынсың ба? Хей, ішіп кетеді деймін білем мен. Аманбай, бізге бұл есепті шығару керек. Қалай шықпайды? Шығару керек. Шықпайды деймін ол 78-ші пәтерге барам дегенше, ол ішеді, ол ертеңгі күн та бас жазам дейді, анау дейді, телефон өшіп тұрады. Шықпайды. Шығару керек деймін. Қайда, білемін ғой. Балам, уайымдама. Қазір бұл есепті шығарамыз міндетті түрде. Қазір. Кім ол? Сантехник қой, Асланның есебін шығаруға шақыртқан. Қайдағы сантехник? Сенің телефонның номерін алып шақырттым, сол кеп тұр. Гүлі? Ой, сен үйдесің ба не? Ачо, мен жоқта келіп жүрсің ба не? Ей, ойнап айтамын, я бүгін демалыс қой деймін. Сен істеп жүрсің? Өтіп бара жатқан сол, саған соғып кетейін деп. А, жүр кір. Мен ыстық шай жасап жатырмын, жүр. Жүр кір, ұялма. Жүр. Кетсейші, не істеп жүрсің? Сен ғой. Мен шық. Сен ұнап жатырмын. Кетсейші. Балам? Маған да көмектесіңдерші сол. А, Гүлім, айтпақшы, сен сабақты жақсы оқтың ғой мектепте. На, Асланның математикасын қарап берші. Асығыспын деп отыр ғой. Жолынан қалмасын. Байырсын. Асығыс адам жолынан ұстап не істейміз? Барсын. Аманбай, асығыспын. Гүлім, маған қарағанда жақсы оқыған математиканы. Ей, сен жақсы білесің ғой, қарап берші. Дым қиын емес. Аманбай екеуміз былай ойланып түсінбей жатырмыз. Балам, тамақ іші. Болдым. Болдым. Болды ма? А, болды. Болыпты міне. Кете берсін. Кете берсін. Ей, аман байтыр тұрсын. Болдың деп тұр ғой. Енді есептің жауабын тыңдамаймыз ба? Айта бер, Гүлім. Айтайын. Қанша болды? Аптасына 5 күн жұмыс істеп, күніне 3 пәтерде жөндеп отырады. Сонда 78-ші пәтерге дүйсенбі күні жетеді. Дүйсенбі күні жетеді. Дүйсенбі күні кетеді. Маған. Ішкен сантехниктен сұрасаң, ол
қай күн екенін білмейді ғой. Дүйсенбі күні басын жазып, ұйықтап отыр ғой. Үшпеген сантехниктен сұрап. Сантехник демекші. Жақсы. Қазір мен ана сантехникке звондап айтайын. Келмей-ақ қойыңыз, біз жауабын таптық деп, иә? Сантехник деп қойған ба? Ойбай, айттым ғой саған дұрыстап жаз деп. Білмей қалады деп. Білмей жүрді ғой осыған дейін. Не істеймін енді? Электрик деп жазып қояйын ба? Құрышы бар. Адам! Бай боламын десе де, кедей боламын десе де, өз қолында деп атақты ойшыл философ Сықаратаев айтпақшы. Кешіріңіз, Сықаратаев кім? Сықаратаев деген мен, яғни Самат Қаратаев. Жарайды, жарайды, күліңіздер, күліңіздер. Біраз жылдан кейін менің атымды тарихтан оқитын боласыз. Вай, роботының алдынан оқып жүрмейік. Сбежал мошенник. Жарайды, жарайды, жақсы, жақсы. Бәрін қояйықшы, бәрін қояйықшы. Оданша бизнес тренингімізді бастайықшы. Ендеше бүгінгі бизнес тренингтің тақырыбы үйде отырып ақша тап. Үйде отырып ақша тап дегенді қалай түсінесіздер? Кәне? Әй, осы менің ойымша, үйде отырып ақша тап дегенің үйдегі бұрыш-бұрыштан, қуыс-қуыстан кілемнің астына тығып қойған ақша, болмаса шифонерге тығып қойған ақшасын тап деген мағына ғой. Не? Ұрыспаңыздаршы, е? Жоқ, жоқ, олай емес. Үйде отырып ақша тап деген әлеуметтік желілер арқылы өзіңіздің өнімдеріңізге жарнама жасап, оған конкурс ұйымдастырып, сөйтіп ақша табу. Міне, енді түсіндім. Ай, мен үйде отырып, сүт өнімдерімен айналысқым келеді. Ал енді соны қалай жасасам болады? Тамаша, тамаша. Біріншіден, так корабль назовешь, так и поплывет деген. Е? Сіз бизнесіңізге ат қою керексіз. Мысалға, Гүлжан апайдың сәті. Ол Гүлжанның сүті емес. Ол сиырдың сүті. Ха. Жоқ әлде сенің сүтің бе? Сен не айтып кеттің? Ой, оңбаған. Кімдікі болса да, кімдікі болса да тұратыңыздаршы. Содан кейін сіз былай істейсіз. Өзіңізге, бизнесіңізге әлеуметтік желіден парақша ашасыз. Гүлжан Official Set деген. Сіндіңіз ба? Сөйтіп үйде отырасыз да оны жарнамалап өткізіп ақша таба бересіз. Міне, Лев Толстой айтпақшы, не надо 12 часов работать, а надо работать головой деген. Мүмкін Стив Джобс айтқан. Стив Джобс? Ол ағылшын ба? Иә. Ағылшын орысша біле ме? Иә, 12 часов деп жазылып тұр ғой кітапта. Лев Толстой ғой. Лев Толстой! Екіншіден өздеріңіздің өтпей жатқан өнімдеріңіз бар ғой. Соңына жаңаға конкурс ұйымдастырап, сөйтіп өткізіп жібересіз. Мысалы, бәріміз әншілерді білеміз. Әншілер өзінің туыстарының, бауырларының болмайтын бір мәшинелерін пихат етіп бізге тығып-тығып өткізіп жібереді ғой конкурс арқылы. Тура солай сіздер де өткізіп жібересіздер. Уайымдамаңыздар ұйымдастырудан, конкурс ұйымдастыруды. Жақсы ма? Уайымдамаңыздар. Әй, менің өткізе алмай жүрген үйде сиырым бар. Егер мақты болсаң, сол конкурс алқына соны өткізіп берші. Опаңай, опаңай. Оны мен емес. Сіз өзіңіз де ұйымдастыра аласыз сол конкурсты. Дайымыз баға, кеттік. 10 сапковый күрек, 10 штыковый күрек. Жаңа шабылған көк шөп. 10. Және де сиырымыздың навозы, удобрениясы қиы ауылымыздың бетке ұстар сиырлары.
20 шелек. Және конкурсымыздың бас жүлдесі менің қара сиырым. Жүлдеден құр қалмайсыздар. Оған менің күмәнім жоқ. Болды ма? Болды. Мә, аға бар ғой. Мен ойлағаннан да күші шықты ғой аға мына осы. Керемет аға. Енді сиырды қашан алып кетеді? Ой, асықпаңыз оған. Әлі Инстаграмнан парақша ашамыз. Содан кейін барып мынаны саламыз. 100 мың подписчик жинаймыз. Содан кейін алып кетеді. Болды. 100 мың? Иә. О, қашан жинап аламыз? 100 мыңды енді бір активный болсаңыз, 2 жылда жинайсыз ғой. Әй, есің дұрыс па? Не болды? 2 жылда менің сиырым өліп қалмай ма? Мынаған сенбеңдер. Жоқ, өтеді ғой енді. Не надо бояться падать. Это дает возможность подниматься еще выше, выше, выше. Ага! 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 Жаңағы сиырды бар ғой, бір жарым жылға беретін болсаңыз. Алло, ренжімеңіз. Осы жолы точно кетем. Мен әдемі емес екем, мен қарға екем, мен ұшам. А, то есть кетем, ажасам. Жоқта мен өзім хабарласам деймін саған. Алло, қызым, қалайсың? Не дейсің? Ажасамын. Уф, бір сағатқа кешіккенге сендер кетіп қалған шығар десем. Ой, мама, бір-ақ сағат отырдық па? Как минимум әлі 2 сағат отырамыз. Мен білем ғой бұны. Сен араласпаш, барш кетші тойына. Менсіз барған жақсы көресің ғой. Ей, сен үйден шығам дегенше, ана 2 жастың тойы бітіп, балалар дүниеге келіп, шілдехана тойы болатын шығар. Мен сенің әйеліңмін. Кішкене күте тұрсаң, боянып шығатын едім ғой. Ей, кішкене уақыт болса бір сәрі ғой, сен шақыру билет алғаннан бастап дайындалып атсың ғой. Сонда, мен әдемі емес болып жүрген қалайсың ба сен? Вау, ей, сен 23 жыл болды, сен түріңе біреу бірдеме деді ма? Кешіріңдерші, мен сендерге мешайт етіп отырған жоқпын ба? Жоқ, мама, как раз келдіңіз, мына балаңыз алып кетіңіз, біз ажырасамыз. Қызым, ашуыңды баса қойшы, а? Ей, балам, сен де енді бір кішкене күте тұрсаң болады ғой, шамалы боянып алғанша. Соны айтам. Мама, шамалы болса күтесің ғой, бұның боянып атқанына бір ғасыр болды ғой. Ай, қайдағы бір ғасыр? Үйленгендерің кеше ғана ғой. Енді міне мына үйден кетем деп отыр. Ой, қайдағы кеткен мама? Қазір боянып атыр. Боянып болған соң үйде киіміз дейді. Әлі отырады бұл үйде, мен білемін ғой. Қызым, сенің кете дұрыс емес енді. Шамалы жылдам шығуға болады ғой, күйеуіңнің көңілін көтеру үшін. Мама, мен түсініңізші. Мен күйімнің көңілін көтеру үшін әдемі болып жүргім келеді ғой. Сен мен көңілімді емес, давлениемді көтеріп атсың. А, солай ма? Онда мен кетейін, давлениең орнына түсер. Мама, ренжімеңіз. И кет сен, кетші бар бар ғой. Сен де кет, қазір мен де кетем. Сендер сияқты бар ғой, санасы төмен адамдармен сөйлескен құрсын бар ғой, кетем қазір. Жоқ, мама, қойшы, қайда бара жатсыз? Қайда бара жатырсың? Бір еркек болып, ананың боянғанын күте тұруға болады ғой, а? Түсініп. Сен де қызым, кетем, кетем деп болмашы нәрсеге. Сонау жерден мен әуре қыл. Мама. В общем, бірің өліп, бірің қалыңдар. Мен кетем болды. Мама, кетем. Мама, мама. Мен бұл боянған түрін емес, қарапайым түр үшін үйленгем. Шынымен ба? Иә, да. Сонда сен менің қарапайым түрімді ұнатасың ба? Иә, соны ұнатамын. Ал сен болса, сол түріңді жамап әлексің. Жан. Мама, жан, ұрыспайықшы. Тату және ұқсап бір жерге барып тамақ ішейік өзіміз. Точно ма? Иә. Онда мен қазір шамалы боянайын, иә? Ту, тағы бастады. Ту, кішкене қазір болды. Қазір боянды басып. Ой, мама, білем ғой, әлі суық. Ей, бір жарты сағат болды, қызым. Жылдам-жылдам боян, шынданы тағы күтіп қалатын болды. Ой, құдайым ай.